Hop. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Video prezentatsiya yaxshi ko'rinyaptimi? Meni yaxshi ko'ryapsizmi? Yaxshi ko'rinadimi? Yaxshi ko'ryapsizmi? Kayfiyatlaringiz qanday? Plus plus ko'p qo'ydingizlar. Demak, ovozim yaxshi, ko'rinish yaxshi. Kimga video yo'qdi? Mana hozir video ko'rsatdim, da? Kimga videolar yo'qdi? Mana 3 ta video ko'rsatdim, da? Yo'qdimi video? O'sha 2019-yil o'zgarishlarini, mana 2021-yillarni rejalarini, qanaqa afzalliklar bor, qanaqa yangiliklar bor? Kimga yo'qdi? Plus plus ko'p qo'yinglar. Marhamat, xursandman, mana plus plus ketdilar. Demak, kim zapisda ko'ryapti, video ko'rmayaptilar. Marhamat, rohatlaninglar onlayn qo'shilganlarni. Plus undan tashqari kim zapisda ko'ryapti, savollar berishini imkonini yo'q, da? Va sizda esa bor, poytom marhamat, kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol so'raysizlar, chatida yozasizlar, gaplashamiz. Agar hozir ham savollaringiz bersa bemalol. Va alaykum assalom, yangi qo'shilganlarini. Xo'p, demak, bugun yana davomisini qilyapmiz. Skyway texnologiya haqida gaplashamiz, yangiliklar haqida gaplashamiz va albatta psixologik masalasini, motivatsion masalasini, hayot mukammal ravishda rivojlanishini uchun uni haqida ham gaplashamiz. Poyetimiz sabrli bo'lib, diqqat bo'lmasdan, aks holda diqqat bo'lsangiz yoki siqilsangiz internet buziladi, chiqib ketasizlar, yana qaytishga majbur bo'lasizlar. Undan ko'ra xotirjam, rohat lanib, tinglanglar, oxirigacha qatnashinglar, eshitinglar, savollar bersa beringlar. Sizga omad tilayman. Demak, boshladik. Endi Skyway'ni ko'ring, dunyomizni rivojlantiring. Atalab shu rasmini ko'p qo'ydim o'sha boshidan. O'sha tasavvur qilsangizlar, haqiqatan ancha ko'p bizda dam olish maskalarini bor, ancha ko'p joylarini bor. O'sha O'zbekistonda-da, masalan, tog'lar ichida-da, Kasansay, Nanay-da, Chorvoq, tog'larda ham, mana Perevalda ham, Kamchat Perevalda ham. O'sha yerda shunaqa chiroyli tabiatini buzilmasdan Skyway qurilsa, o'sha qiyin joylarga xotirjam yetib borib, odamlarni, turistlarni tashab kelsa, qanaqa maza bo'lardi. Ham ob-havo buzilmaydi, ham manzara buzilmaydi, ham shovqin yo'q. Masalan, samolyot uchib ketsa, jiji bo'ladi-da, masalan, gruzovik kelsa, avtobus kelsa, berdi esa shunaqa tinch ravishda xotirjam o'shasini yetib keladi-da, o'sha transportimiz, Skyway transportimiz olib keltirdi, hech kimni dam olishini bezada qilmadi i xotirjam davomizini ketdi. Plus ob-havoni buzolmay ketyapti. Marhamat, da, zo'r bo'lardi. Xo'p, o'shasini o'zi aslida agar bilsangizlar, Skyway'da bu faqat Skyway, bu faqat transport haqida emas. Skyway bu undan ham kattakroq globalni g'oya bor. Bilasizlar-da, bizda eko uylarni bor. Masalan, Sharjadagi, Dubaydagi hakimlari juda qiziqdi mana shu eko uylarga, chunki konditsionersiz, da, ventilyatorsiz o'sha uydagi xona haroratini doimo normalni qolibdi. Ular hayron bo'ldilar. Uni qo'shimcha konditsioner, ortiqcha o'sha narsasini quvvatini ajratish, energiya sarflash shart emas ekan. Chunki shunaqa qilinganlar. Plus, shunaqa issiq haroratida taxtali uylarini buzilmaydi, portlamaydi, hammasini shunaqa har tomondan xavfsiz, da? Plus o'zini ta'minlangan, bu atalab shunaqa qilinganlardan любой uylar, любой oilalar shunaqa uyda yashasa, o'zini bemalol ta'minlansa ya bular ekan deb, da, uni ham maqsadini sal kattaroq, chunki qachondir osmonini ko'proq как это o'rganishiga odamlar chiqib ketsa, uzoq masofada yursa, mana xotirjam o'zini eplab olishini, mana уже o'sha guncha mana shu kashfiyatlar tayyor bo'ladi, da, hozircha mana shu yer da sayyoramizda sinab ko'ryapmiz, mana rohatlanyapmiz.
Халигин экофестиваль, да? Анатолий Юницкий айтып койгандар, мисал келтиргендер, уже улар 2 жылдан бери шунака уйда жашайдылар Беларусияда. Мана Хоттиржан узыны тан алды, узыны избот кылды. Хакыкатта арзыйды шунака уйларны анча жойларда курулушуна, да? Энди яна бир нерсесин Linear Cities дегенини, линейный шаһарларны, да? Уша саны сізге мәні расымыны көрсатай, да? Ленейні шахарларыны, уша хатто дингізда, хатто узоқ жойларда, тоғларда ма, ена қардыдыр бұрса, уша манзарада, масафода, алоқыда уйларыны көрүш, Хоттиржан уша ерді, эко уйларыны ямечеді бұлады, Хоттиржан онымлары чеді яшайды, ва бір-бір білан Хоттиржан скайвы білан боғланады. И мана одамларға қайырды яшашыны жой етмаса, мана Хоттиржан шынака шахарлар, линейный города дегеніні, Хоттиржан шумуамуны ям ечелады, да, мана күрявсіз қанақы глобальный ойы екен, да. Ондан ташқары Сипортс дегеніні нарсысыны, Сипорс деген нәрсесіні, ұша, как денгіз, денгізді ұша қылгенені, юкларына денгізді ұп келіпті ку, ұша айнан ұша ердің қандай қылып, прям денгізден, хали ергеча, хали бұйыгеча етіп келмастан, қандай қылып скайвай білан, юк транспортына білан, опташаса бұлар екен, вақыт түржам, шешкенді загрузка, погрузка күтмастан, да, трафик, мрафик күтмастан, Хоттиржан, хоқлаген жойге, мана бизнесменлар уша юкларыны күтіяпті, Хоттиржан уша жойге етіп борышыны. Поэтому анча катта мұракаб лойхаларымыз бор, поэтому ким хали я мойлап тұрияпті күшілай мәкі, йоқ мәкін шу лойхаге, шо шелейнлар бітта етап қолды, 15-ші етап түгәткенден кейін, уже факат адресный проектларге күшілышыге имконият бұлады холос, ондан көрі мана хозырча халкаро лойхаларге күшіл үшіге имконият бор, ба шынака орзон нархлардан долыларына олышыге имконият бір ұлытты, поэтому рух айтланейлар, агар халит танышларыңызге айтманыңызлар айтып көйейінлар, ертайындыңе олар айтмасу байнемайге, ұзыңыз бой бүлдіңіз, менге шы имконият қақыда айта олмадыңыз деп, шынака демаслигіні үчін, сіз ұзыңыз ұшапайта хайжыланмаслигіңіз үчін, вичдоныңыз қиыламаслигіңіз үчін, анча кімді танысаңыз айтып көйейінлар. Йо, білмасу, мен машу лоқыда қатнашкенімні, балки адашсам, кеджумасам, ұзым адашаман, олар иса адашса, ке мені айбланса, деп ойлап тұрсаңыз, демек сіз шу лоқыға шуп қалан япсыз. Шу лоқыға әгер шуп қалан япсыз, демек, халиям ишончингиз етарли, ундан кура мана дойму вебинарларда катнашин, дойму янгиликларни окуп чыкын ва оша узингизни ишончингизни комил клип, мукамал клип, кучайтырып, авалы өзіңіз ишонышыңыз керек шулы ұқыға. Поэтому шу вебинарларды аталап фактлар сізге көрсәті япмыз. Масалан, қачан ұқыға шубхаланыш мүмкін? Масалан, стартап дегеніні, бошланғыч ұқысыны, инді бошлан япты, инді юлге түш япты, инді амалға ұшыр япты, инді тавакалчелек бұл япты. Скайвейда уже инді гапмаз, уже стартап, яңгі ұқаймаз, уже 6 ел, уже 7-ші ел кет япты, 7 ел давамында уже анча нарсаларыны избот қолды, тан олды, ревожлан япты. Мана өткен елдегі 2020-ші ел анча қиын бұлса қам, карантинге қарамастан ұмыман ішларыны тоқтамаген, сал ішларыны секинлаштырылген, сал ішларыны сұрылген, леке асоси ішларыны давам кеткенлар, и уша ревожланғанлар, и поэтому мана мархамат, бізге мана бонуслар тоқтамастан келгенлар, худыге шүкур, и мана акцияларыны, имкониятыны фойдаланып одамлар тоқтамаста олгенларда, мана даже виза былан қиынчылыгеге қарамастан одамлар имконыны кыдырып фойдаланген бүнерсесіна, да, анча имкониятлар берген ұшы компаниямыз, поэтому хакикаттан Skyway тан олды, избот берді, што машу лоқыға күшілышыны арзайды, уже күркіншілі жойларын қомапты, болар мекі, йок мекі, болапты. Не просто буляды, бульяпты, да? Именно масалан сізге мархамат, машу вебинарымызда, машу кушымчасыны сізге
Этот Маколаны ям язып койдым, яна такрарлай, немаге инглиз тілі да яз япман, чунки рус тілі да язсам, көпчілік сізлар рус тіліні білмегеніңіз үчін оқып чықмайсызлар. Амма ойылыңызда фарзанларыңыз бор, камыда битта фарзан, хар битта ойылада бор, ким инглиз тіліні біляды. Мархамы, уны чакырып, каны, менге тарджима кылинчи, каны неме берди жазылганын окуп чыкынчы айтынчы дип ушау сизге түшүнтүрүп берди. Плюс андан тышкары мына так и так өзбек тили да оозаки сизге таржыма кылыяпмын. Демак бу макулда мана сизге фактларны, изботларны көрсөтүпмүз. Skyway машу 2016 жылдан бери уже өзүнүн моделин көрсөтүшүн 18 тагдыматтарда, халкаро тагдыматтарда катнашкан. Масалан, мисал келтирияптылар. Австралия деген Osrail Plus дегенini 2017 yılda katnaşken, o şehirde 5000 de mehmonlarını bütün dünyadan katnaşkenler. İman ama şu ing Avustralya'daki yıllık transport taqdimotini mana marhamat havas qilinglar, g'urur bo'linglar, ancha ko'p odamlar butun dunyodan televideniyadan ham bizni transportimiz haqida ko'rsatganlar. Yana bittasini mana Germaniyada Innotrans deganini этот бор тақдымотыны буям буюк интернешнл халықаралық транспортлар хақыда айнан темір жолының транспортының хақыда тақдымотыны Германияда өткізілді и мына біздің Skyway транспортымыз 2016 жылда ям 2018 жылда ям демек 2 марта уже қатнашкан поэтому уже сана буям ғорурчылык үчүн хавас кылышыңыз үчүн ва бошкелерге как факт сифатыдан исбот сифатыдан айтып бериш үчүн фактыны Иннотранс тагдыматыда 2 марта катнашканларда ушу айнан поезд транспортыны да мана Австралиядаги транспортыны узы да масалан транспортейшн дегенини а бердеси айнан поезд транспортларыны да и айнан машу хай спид моделини иң тез ривожлангандыгы моделини көрсөткөнлөр билесизлерде самолет менен теппе тең тезлигин ривожлантырады нархларны эсе машинадан ям арзанроок болады находки адамдар буну пайдаланмайдылар. Вот узыңызды имкөнөт бөлгөндө битте жойда битте жойго жетип барышыны самолеттан тезирок жетип барышыны һәм ошо күтүп туруш вакларыны жок, пробкаларыны жок, акка-бакка пересадкаларыны шунча вакыттан кетмайдылар. Хавсыз, чиройлу, кулай, экологически мехрибон ва нархларны машинадан күрө арзанроо. Кана айтынчылар кайсы бири тандайсыз? Албатта көпчүлүк адамдар самолетини курук яптылар да и ушам поезд билан машина билан жүрүптүлөр. Анча вакыт кетипт. Хаят уша 100 жыл хопик 100 жыл жашайсызлар, лекин шунча көп вактыны транспорт үчүн, күтүп туруш үчүн, пересадкалар үчүн шунака вактларны ажыратышыны арзымайдыкы, неме кереги бар? Андан көрө вактыны тежамкор кылышы керек, фойдалы пайдаланыш, как унумлу пайдаланыш керек да масалан. Мархамат, мынашусуну ар томонлама биздин транспортубуз жооп берипти. Андан тышкары Дубайда өткөн алдыңкы жылда 2018 жылда Future City Show дегенини, ошо таржымасыны келечек шаһарларны курсаткычларыны мына тасаввур кылыңдар фантастикалы нарсаларны хозыр амалга ашырыптылар да ошол жерде хамма транспортлар курсатыш ичида мана биздики Skyway ям инновационный центрларны ям хакында мана таклиф кылды и мана шартнама тузуп и мана курулуш башланды. Hakikaten bana uzunluğunu kursatı, bana anca kop odamları, anca kop investorlar, harcı memleketlerde kızık bulup, biliyorsunuzlar bana Belarusya'ya, Marina Gorka'ya, 32 delegasyalar, уже harcı memleketlerden уже келип buldular, katnaştılar, kurdular, uzı sinap kurdular, tan oldular da, imana уже kızık buldular, bizge yam kurulsa bular eken de, biliyorsunuzlar Uzbekistan'da yam kuruluş bu içi anvar eken, minador mu sunge, анча ишларны кылыпты буну ям курулушу үчүн. Бүгүн ям эслатамыз ушу Наманган офиста ушу
мәжлисіні бөледі иә осы суат икида ұмытмаслығыңыз үшін яна еслатып қояйын бөрәлік ұшырашайлық яңгеліклерні өзбекстан хақында ештайлік өзбекстандағы скайвей хақыда пайтон танышларыңызға ем айтып қойын яңге азаларға ем айтып қойын біргелікте ұшырашайлық да ұшысыны ем хал қылайлық мана машу вебинарларымызды ем тәклиф қылсаңыз болар екен бірге отырып іштіп тыңдап ем қылса болар екен ойлап тыңдаса болар екен көпшілік қарсылықтары қайда ұшырасады ең жақын адамдардан ең жақын ойлаушылардан да ота оналар ишонмайды ёки фарзандлар қарсылық көрсетеді она неме керегі бар мысалы да ёки тескерісіні сіз ұшаларға түшіндіріп берген соталар түшімайдылар құдаларыны түшімайдылар да ұшасыны күйеулері келінлері түшімайдылар құшылмайдылар лекин қачан уақыт келгенде оғырғы томча ішіткенде керекілігіні сөз керекілігіні пайта ішіткендерді ей зор екен бұлар екен ғой құшылса қаны менен құшылсамчы қаны неме бұларчы деп дейді уақыт келер екен просто узок ойлап тұрдығы адамларға осы долларларын акцияларын қымбатырақ нарықтардан сатып алдылар әжәп өпті кімге оларға кімісі оған қосылмайды олар жоқ кімге айтыпты сізге ме яки өзлерге ме өзлерге мархамат Skyway ісі мана кетіпті поезд кетіпті еш кімді күтмейді білесіз да вот біз осы поездге ташкенге барып бір марта кеш қалдық енді вокзал кетіп келіп все поезд кетті поезд ұшол деймін кетті күтмеді еш кімді кеш қолдыңыз ма ажап өпті сізге поэтому Skyway кетіпті ривожланыпті өзіні іш режесіні құрылыш режесіні 15-та этаплардан боғлик іш режесіні құрылыш режесіні қадам ба қадам амалға ошырытты шунча ел ішінде 14 этаплар өтіп кеттілер находки көп уақыт кетеркен бітті этап түгәтішіні қан айтыңчы мана сабырсыз адамларға мана сабыр тоқат бұл баракат ем сізге мана сенден харакат худодан баракат дейілады хеч болмасам ошо харакатыдан атравдаги адамларға айтып қойып ва күтіп тұрып сабыр болып ей мархамат көресізлер да плюс мана білесізлер машу яңгеліклерні өткен вебинарда ем айткенмін 2021 жылда Skyway-ники ұша асоси режесіні 2021 экспо деген глобальный халықаро бүтін дүниедегі Дубайда тағдым отыды қатнашыш 1 октябрьді бұләді да ұшасыны и ұша 2016 елларда уже ұзы асылыда 18-та халықаро тағдым отыларда қатнашып машу Таиланд, Россия, Индонезия, Индия, бұшке мамлакатларда и мана ұша Дубайда олар икта моделіні көрсетады грузовой юникон и высокоскоростной юнибус, да. Ушасыны узы жамы билесизлар 16 хыл модельлерне ясатылганлар да таклиф кылынганлар уша 16 хыл модельлардан уже 12-тасыны синап курылганлар текшерилганлар сертификатланганлар яна мана 2-тасыны моделини мана юникон и хай спид юнибус да мана тез юридигонын юнибасыны тез юрар да юнибасыны машу иктасыны инди мына как раз кылып текшеришини синовыны отып и мына тагдым отларда көрсөтүлөдү да и мархамат мына көрүп турсаңыз анча максатларга таалуклуу моделлерimiz бар тез жүрүдүгөн шаһарлар аро шаһарлар ичидеги масалан да шаһарлар аро тез жүрмөйдүгөн орточо как 150 километрге чейинжиланыдыгонун юклар ташаганын автобус окшоп 25 кишилерни ташаганын мана азыр ушу тагдымат алдын сизге видео көрсөткөнмүн көрдүңүздөр уже Skyway инженерлерин өзү көрсөткөнлөр муну авзаликтерин түшүндүрүп бердилер да муну нерсесин хамысынын хоп шуның үшін мана қар қыл моделлеріні бор өзіңізге қайсы бірі оқады меніңше уже біліп алдыңыздар уже рохатланясыздар да өзіңізге оқыдығының моделін уже таңладыңыздар ондан ташқары мана машу сізге айтқанмын мана юкларны ташағанын ва тез жүрдігін транспортын мана хавас қылсаңыздар хақиқаттан шунча көп транспорт моделлеріміз бор да ондан ташқары сізге видеосын ем көрсеткенмін қанақа модельдерін бор поэтому ушасыны хозыр сізге ем битте кичкене видеосыны курсатаман
Yana da bumusunu kılamız. Bugün yana anca yengiliklerimiz bor. Ondan taşkarı ondan taşkarı psikolojik masalasını bor. Tak şu, faydalanaylık, kılaylık. İmana marhamat kurup turinler kanaka modellerini bor. Demak, bu nima deganini light transport, yengil transportini, aynan dam olish maskalarini, shunaqa joylarini 2-4 kishi uchun xotirjam foydalanadi bu. Maşu esa eng yengil Univin deganini eng yengil transportimizdan. Maşu yerda o'zi yerda turibdi shu videoda. A o'sha o'zi aslida уже sinab ko'rganlar, уже ahka-bahka yuryapti, probeshka qilibdi da. Поэтому mana xotirjam berdi ham. Bu ham dam olish joylarga, parklarda, manzaralarda, tog'lar orasida shunaqa kechkina masofasiga yuradigan transportini. Mana buni ham sizga yozilganlar, ko'rsatilganlar Unibike da 150 km/h tezligini rivojlanadi, ikkita passajir uchun. Xotirjam mancha joyga yetib borsa bo'lar ekan. Uygacha yetib borsa bo'lar ekan. Marhamat. Mana hozirdagi ko'rsatadiganini Univind, da bu ham ikkita passajir uchun, u ham 150 km/h rivojlanadi tezligini, lekin u eng yengi bizning modellarimizdan hisoblanadi. O'sha uchun ancha ko'p qiynutadigan joylarda qurilsa bo'lar ekan. Endi mana sizga ham ko'rsatyaptilar, mana shu transportini, bu уже shaharli transportini, faqat dam olish joylarda, tog'larda, dengizlarda gap emas, shahar ichida yuradigan transportini va kichkina mayda, mana haligini bizni masalan, asosiy shahrimiz qishloqlar bilan, yo'nildagi kichkina shaharchalar bilan bog'lanadi bu mana shu transportini. E'tibor bersangizlar, ham kam odamlar uchun, ham ko'p odamlar uchun mana yasatilganlar. Mana Unicar deydigonini modelimiz, da o'shasini o'ya monorail deganini bitta relsda yuradigonini 6 ta passajirlarni xotirjam tashab qo'yadi. 6 ta, 8 ta da shunaqa darajagacha ko'p emas. Уже ko'rsa bo'lar ekan. Как biz ikkita bo'lsak. O'z aslida oldingisini ham Unibus ham desa bo'lar ekan. Mana 25 ta passajirlar ham sig'adiganlar, oldingisini ham o'shasini xuddi shunaqada. E mana o'zi ham ikkisini, ikkitasini modelini 150 km/h tezligida rivojlanadi. Bu
Bundan tashqari bizning modellarimiz bir-biri bilan bog'lansa bo'larkan, i bir-biriga как kichkina poychoqga o'xshab, uchta, to'rtta, ikkita vagonchiklarga o'xshab yursa bo'larkan, и поэтому shuncha ko'p odamlarni olib ketsa bo'larkan-da. Oltita, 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 mana ko'rtirjam, 24 ta passajirlar ham sig'adi olib ketarkan. Mana hatto mana sizga Unibus ko'rsatilibdi, уже B-Rail Passenger Transport deganini. Va tepada e'tibor bersangiz, bizda modellarimiz bor. Pastda yuradiganini-da, o'sha relsdagida va tepada yengil transportini albatta pastda yuraveradi-da. И bitta rels yetarkan. А o'sha og'irroq, ko'proq odamlarni tashiganini-da, uzoqroq yuradiganini va hajmi kattaroq bo'lganini уже tepada yuryapti va o'sha ikkita relsda yuribdi-da tepada. Mana masalan, mana shu sini modelini hatto 80 passajirlarni olib ketsa ham bo'larkan. Да, как это? Bog'lanib-bog'lanib, да? Mana o'sha odamlarga transportdan tashqari yuklar tashiganini transportini ham bor masalan. Bilasizlar, ancha ko'p odamlar, ayniqsa hozir karantin paytida, ancha ko'p uyda o'tirsa ham, ahka-bahka bormasa ham, ammo biznes to'xtamasligi uchun yuklarni zakaz qilibdi. Pulini jo'natib elektron versiyadan, ammo shu ularga yetib borishini baribir yuk transport, yuk tashidigan transportini kerak. Endi ancha ko'p tiqilib qoladigan joylarni, mana qish paytida perevol bekitanini, da bekitganligini yurishini qiyinlatyapti. И mana marhamat, shu paytda Skyway qurilganini ancha muammolar yechiladi. Mana masalan, mana shu misolini sizga Unitrak modelini o'xottirjam, mana 150 kilometrgacha tezligini rivojlanadi. Tasavvur qilinglar, qaysi poyezd shunaqa tezligini rivojlanadi? Yuk poyezd tashiganini, yuk tashigan poyezdini, qaysi gruzovik yoki kamaz yoki fura shunaqa tezligini rivojlanadi? Ayniqsa tog'larda aytib qo'yingchi, yo'q shunaqa narsalarni, unga o'xshaydiganini yo'q. Shuning uchun yildan yilga vaqt kelarkan, qachon haqiqatdan shu transportiga juda kuchli kuchli talab bo'larkan. Поэтому marhamat, buni foydalaninglar, rohatlaninglar, atrofdagi odamlarga aytinglar. И mana sizga Unicontini ham modelini, который haligini dengiz portlaridan o'shisini olib, konteynerlarni olib ketarkan-da. Поэтому xotirjam o'shisini 120 kilometrgacha o'zini tezligini ham rivojlanadi. Mana bunisini modelini как раз o'sha Expo Dubaydagi 2021 yilda taqdimotida ko'rsatiladi. Birga boraylik. Mana как раз e'tibor bersangiz, mana mana shu high speed transportation eng tez rivojlanadiganini tezligini modelimizni da o'sha как раз Innotrans Germaniyada xalqaro taqdimotida ko'rsatilganlar, ancha ko'p odamlar aynan buni modelini havas qilib o'tirdilar, ko'rdilar, da rohatlandilar, zakazlar berdilar, investitsiya qildilar, qiziqdilar.
Жаңана буям қозы презентация бойынша да айтып қойдым ғой, машинаға ұқсап шаһарлар бөледілер. Хоттерджам жерде яшаса, ривожланса, ва бір-бірі орасыда мана Хоттерджам Skyway билан транспортыны боғылык бөлса, и мана мархамат анча көп адамларга етарли жой бөледі, ва сайорымызны бұзылмайды, чүнки бұ транспортымыз ва бұ шаһарларымыз экологичный. Агар видео ёқты, плюс көп қойыңдар. Узасылда видеолар ёқса, хам презентация давамында, хам вебинар олдындан, яңгерок, хар сапар кушымча видеосыны, кушылышны харакат қыламан. Кемге ёқты, чатымызда плюс-плюс ёзіңдар. Ёқты мы? Ёқса, мархамат уша ёзіңдар. Овозым келіяпты мы, іштіяпсіз мы? Овозаны келе апты мы? Курын япты мы? Назира гел оқты, яхшы. Хурсан ман. Оза асылды бұ дүниода хеч умасам битта кішіге ям йордан берсаңыз, битта кішіні хайотыны яхшылеке узгартырсаңыз, анча катта саву пиш хысобланады. Ишо наман машу Skyway лоохамызге туфали анча көп адамларымызны хайотыны узгартырса, яхшы тарафке узгартырса бұлар екен дейм. Шуни учун шошылинлар, көпчілік адамларге айтинлар, ишон тырыш мачбурлаш керек емес, айты беринлар, малымут етказы беринлар, керек бұлса кушылады, керек емес бұлса кушылмайды, бұ уларни тамбабыны, уларни масулиятыны. Сіз вай вот машу одымге как раз айтса бұлар кен, ват онге керек екен деп, оян бошкаларге айтып қойады деп ойлап тұрсаңыз, ондан ота көп сізді күтішлары, ниятлары бұлады, умитлары бұлады, да? А бұ онге как оғыр юк бұл кетеді. Ондан көра, қой бөрейін, өзіңізні күтішларыны өзіге қайтып олейін, өзіңіз масулиятыңыз өзіңізге олейін, оны масулиятыны оларге топшырейін. Мен сізге айтып қойдымы, ендіке айтмадыңыз демайсыз, вижданымдан күтілдім, ба сізге яшылығыны бекітмәсілігім үшін айтып қойдым, өзім шулы қамға күшілдім, рахатландым, чүнкі түді-ді-ді-ді-ді-ді, өзіңіз извотларыны айтып қойып, масалан, акцияларыны ем олдым, ба шулы қамға күшіліп, инвестиция қылып, анча көп ойламазолары білан қылдық деп, қоқласаңыз сіз қоқламасаңыз, күшілмай, бұ қамысыны сіздан болғылек, бұ одым масулиятыны. Масалан, машу вебинар дейім, анча көп яңгеліклар әйті япмыз, анча көп хабарлары бір япмыз, мана вебинарларыны, давамыда, вебинарда олдың видеоларыны көрсәт япмыз. Мархамат, любой шубханадыгон инсонының чакырса бұларкен, көрсәтса бұларкен, амма олар юсті бақына қыдырдылар. Өткен сапар есласаңыз, мен сізге айтқанымда, кім бақуына қыдырады, кім дойымы қатнаш мәсіліге үчін, бұрынасы қыл мәсіліге үчін, шына қақайот қиын бүлгенінің үчін, дойымы бақуына топылыты. Кім? Құрбон қолаты да үрдігін инсон. Құрбон қолаты хеч қачон бойлик, бақт, саламатлик, тенчілік тортмайды. Онда дойымы қиыншілік бөледі. Ва о дойымы бұ қиыншіліклер хақыда шықайат қалады, бошкаларыны айыбланады. Сіз оларға анча яшылікні қылсаңыз, ең бары бір мені дұрчілік білдірмайды, яна кәм дейді, яна немадыр қыл дейді. Масалан, дойымы қачан сізге одамлар қарс-қарс сұрайдылар. Масалан, Саид Мұро Далатов нема еткен, да? Миллионер, білесізлер, миллиардер ұжасылады. Бір қадам қолды миллиардер соқасыда кіргеніні, да? Қачан ол Наманганге келгенде, оны тор сатли дарсыны 100 доллары. Көпчілік шобыртларымыз білен бордық, қатнаштық, іштік, тіңгіладық, да? Енді кімдір бормапты, пүліні қызғанды, енді кімдір қаны-қаны деп, хичумасан кито болсайын бұларкен, китобларыны 80 мин, 100 мин сум тұрады қолос, 100 доллардан көрі, 100 мин сум олса арзайды көп, бұнысын ем олмагандар дейлі. Амы хақиқаттан бұйын сон анча көп пүл хақыда, болі хақыда сырларына айтып қойгандар, да? И мана оны тавсиясыны ем қарзлар хақыда ұша исладым. Қарзларыны берсаңыз, екі
как совға сифатыда беріп тұрын, масалан, ичидан уже розы болып, мәлі қайтарса қайтасын, қайтармаса ям розы ман дейіп, ичингізді шу қолаты бұлан. Бұ ондан кейін савап еш құсобланады. Бізікілер айса, қиыншілік бұлан берітті, ичида берады мекен, бермайды мекен, бермаса, ченема қылама, эхоп мәлі мана, худу курсун мана, как савап еш қыл ябман дейіп, бұ ғап емас. Айныксе кемге карз бер ябсыз. Агар курбон холатыда юридыгон инсонге карзге берсангыз, хеч качон сізге карз ям кайтырылмайды, бахона кыдырады, шупаят қолады, шу сізне ям айыбланады, мана норозу болу бердіңгіз шекелеті дэ дейіп, яки көпрок берішіңгіз мүмкенінді, кам бердіңгіз, уша учу етмады дейіп, да? И уша кайтырылмайды. Ва уша бар бір бекорда кетаркен. Поэтому уша карз берсангыз ям, сайдын рода латфеткен, сураген суммадан 10% берішін арзейді, хеч болмаса 10% болан. Ва ондан ташкары, ондан яхшырок, онге имконият беріп турейнлар. Мана карз хайот тирикчилиги учун керакми, хайот келажагини яхшилантириш учун керакми, мархамат, мана шу имкониятини беріп турейн, скайва имкониятини курсетин. Озгина бўлса ҳам, мана любой пенсионер, любой талабасини, любой уйбекасини, энг минималли рассрочкасини 25 долларли рассрочкасини атигини хотиржам эпла олади. А тем более бизнесменлар 1000 долларли ҳам рассрочка хотиржам кутарадилар. Тем более эртаиндинга қадрладилар, рухатланади, танолдилар бу нарсалардан. Нима учун қилмайдилар? Чунки сиз етерли даражагача маълумот бермаяпсиз. Ёки шубҳаланяпти, ёки ўзига ишонмайдилар, ёки қурмоқ ҳолатида юрияптилар. Буни ҳаммасини қадам-бақадам кўриб туриб, битта кишига ёпиштирмай, айтавери. Уруғини сепканда ҳам қайси биридир бирданига усади, қайси бирини қуруқлайди, қайси бирини кечроқ чиқади, қайси бирини вообще нарги йилда чиқади, масаланда. Ўша пишган вақтларини ҳаммаларда ҳар хилда, поэтому ўша бемалол уларга тушунтириб берасиз, улар ўзини tanlovini qilsin. Hech kim uchun mas'uliyatini olmang, tanlovini qilmang. Ol odamlarga imkoniyat bering, shu imkoniyatini ko'rsating. Mana shunaqa marhamat, shunaqa manzali transportini nahotki odamlar minmaydilar. Mana e'tibor bersangizlar, haqiqatan juda ko'p odamlar yangiliklarga shoshilyapti, modaga shoshilyapti. Masalan, yangi iPhone chiqsa, yangi model chiqsa, уже uni olishiga harakat qilyaptilar. Pul yo'q bo'lsa ham harakat qilyaptilar. Mana ko'rsatishini men buni oldim yoki mana sinab ko'rdim deb. Xuddi shunaqa mana yangi jihozlarini, yangi joylarga borishini, albatta yangi mana как это, yangi magazin ochilganini bu bizniki odamlar juda yaxshi ko'radilar. Endi tasavvur qiling, O'zbekistonda shu transportini yurish boshlansa, ko'pchilik odamlar nima uchun boradilar? Men mana shu Skyway'da yurgizgim keldi, mana borgim keldi, o'sha ichida yangi transport ichida yurdim, o'zini ko'rsatkichlarini selfini qilib, o'sha hammalarga ko'rsatib. Ancha turistlar aynan shuni transportda sinab ko'rishni uchun qayerda ko'rilsa, o'sha yerga boradilar. Ishonaveringlar, bilib turinglar, vaqt kelar ekan. A qancha ko'p turistlar buni transportlarni foydalansa, biletni qo'yib sotib bo'lsa, kim rohatlanadi keyin? O'z vaqtida o'sha shu transportga qo'shilganlarni, aksionerlarni, aksiya egalarini. Поэтому bizga ham dividendlar keyin ko'proq tushsa bo'ladi. Qani savollarda izatlo plus plus ko'p qo'ydingizlar, to'g'ri. Tan olganingiz uchun xursandman. Men buni rozi bo'lganingiz uchun, fikrim bilan birga o'sha bo'lganingiz uchun xursandman. Haqiqatan vaqt keladi. Ko'pchilik odamlar ishonmasa, mana sekin vaqt kelardi, ko'radilar-da. Plus mana gruz pasajirlarnidan tashqari mana uch xil modelini transport, как yuk tashiganini transportini, da, mana Unitrack, Unicont i Unitrans deganini, mana shu transportlarini asosan как это, yasatilganlar, da, o'sha transport tashigan modellarini yasatilganlar. Akramjon, assalomu alaykum. Yangi qo'shilganlarga ham assalomu alaykum. Endi zo'r bo'lardi boshidan qo'shilsangiz ham, hech bo'lmasa o'rtasidan ham qo'shilsangiz bo'ladi. Savollar bo'lsa, marhamat chatimizda yozing va rohatlanavering. Demak, mana shu hozir video ko'rsatdim sizga, o'sha ichida ham transport, yuk tashadigan transport haqida ham ma'lumotini edi va mana sizga ham mana shu rasmini ham ko'rsatyapman. O'shasini yangi qo'shilganlarga assalomu alaykum. Xursandman.
Надежда яшемен сіз, мен яшыма рахмат, атайлап құдыге шүкір, сіз үчін машу, нема яна яңгелеклар қылай, қанака чироли расымларыны, видеоларыны, мақолларыны, фактларыны сіз үчін курсатай, психологик масаласы қанака ердам керек бұлса, күшілай, вебинарым ясат япман, поэтому қатнашкеніңіз үчін курсанман, рахмат, келгеніңіз үчін, сізлерге минадорман, да? Мана хакиката, мана сізге транспорт ташагананы, юк ташагананы транспортыны, мана юниконт, да, юнитрак, и мана мини-моделіні хозыр сізге олдынгысыны чүнтір бердім, да, уша юнитрансыны кичкене джойларге ташагананы. Мана вот такой очылады, юкларына опкета верады, кылына верады, поэтому мархамет, мана анча көп тасавур кылыңлар, анча көп бизнесменлар шу айынан пайдаланады, да? Уша яңгелекларын айтып қоямын, ең оқырғысын яңгелекларын ешітайлық. Мана қамысыны қадам ба қадам айты япман, уже 8-та слайдларын өтіп бүлген, дерлі уже бір соат давамында ғапыр япман, яна уша өзгені бұлады яңгелекларын, так что қотырдам, мана бошыда оқырге кетше қатнашып, уша сауаларыңызны бере, и тингілай мана яңгелекларын. Мана, масалан, шахмат, агар ойнаген сізлер, качондыр, агар білесізлер, да, шахмат ойнашыны. Шахматты ким ютуп алады, ким узу курьяпты, ким машу уны рақобачи, как рупарасыда отырды гонды, хозыр қанака қадам қыларкен, нема қыларкен, қанака кингісіні қадам бүліші мүмкен деп, ва оқырда узым қанака қадамларыны қылсам, мат қойсам, ютуп олсам, че нема бүліркен деп, узу кропка, бір қанча қадамларыны узу кропка райдылар. Худда шынака, масалан, бинокль болан ем қылса бүліркен. Кімдірді күз ойнақ, да? Масалан, күз ойнақ болан, сіз машу диворыны күрісіз, холоз дейлік. А кімдірді театральный этот бинокль бор, да? Уша театрдаги узок, сахнада узок рок утырсаем, бары бір сахнада нема болу япты күр яптылар. Морской бинокль бор, узок та күрдігонаны, анча узок масафосыда күрдігонаны бинокль бор, да? Ондан ташкары телескоп бор, вообще юлдузларны карадагонаны, осмонге карадагонаны телескоп бор. Вот ким буюк бул яптылар, ким муваффакиятыны ириш яптылар, ким анча нарсаларга иришип, машхур булип, боян бут кет яптылар. Кимда айнан машу хижумасам телескоп мас, морской бинокль бульса, ушасану фойдаланады. Чунки бу хайотыда, айныкса 21-ші асырларда, факат олдынгі қадамын емес, бір қанча қадамларыны олға көріп тұрышы керек арзыйды, да? Узо қарашыны, ертайынденге неме бұлады, машу қылсам қанака бұлады. Хозырдаги хайотыңыз, сіз кеча қылыдығынаны, кеча ойлап тұрдығынаны, кеча харакат қылғананы машусыны көрсет яптылар. Агар хозырдаги холатыны бұлан норозысыз, демак, ойлап тұри, кеча қанака қадамлар, етарлі қадамлар қылмадыңыз, кеча нема қанака ішларыны бажармадыңыз, өке құрге кеча еткізмадыңыз, қачон даңғыс айдыңыз, қачон құрқыншоқ үйдіңіз, қачон ұша бұлады мек, ек мек, икеландыңыз, масала. Мана хозырдаги шуна қақ ол. Ертаңгісіні холатыны бош кеча хохласаңыз, бүгіндан бошлап, бошқа харакатларына қылышы керек. Енді яна бітан ұрсасыны. Факат ұзу қақыда ойлап тұрып, өке факат орқа томында нема бұлды, үлгірі үлді нема бұлды, өтміш күнлерді афсусланып, сықылып, ғап емес. Хозырдаги хайотыдан ем, рохатланышыны арзыйды. Рохатланып яшап, рохатланып шу саяхатыда мақсадыңызге сары юрып, ва иришіп, ва узокта карап тұрып, да, мақсадыны көйіп, бинокль білін қанақлы бұрса бұларкен, ва асоси нәрсе ишоны. Худа нема деген, ишонсан, курасан. Сендан харакат, мендан баракат. Мана хамысын дону сузларыны қадыми давамында қылген нәрсаларыны, мана хайотыңызге амалге ұшырсаңыз, анча хайотыңыз узгарады. Мана худдашна канемаге шумислу келтірдім, да, бинокль білін, Оша шахмат была. Чонки хакикаттан машу юклар билан качондир компьютерный график иди. Вот такой кылса буляркен, вот такой кылса чинима буляркен деп, вай, вот кандай кылып шу момо ечилса буляркен деп ойлаверип, хакикаттан шу йиллар келади, шу мухтожлик пайда болади деп, демак хозирдан башлап буни кашф кылайлык деп, амалга ошыралык деп, Анатолий Юницкий өзүнүн телескопу билан Узыны стратегик билан мана мархамат амалга ашырып жатты. Уже
Машу экспатақ демотларыда уже юни трекден ташкары мені юни контыныям курс атылады мені. Анча коп узгарышларыны шунча ил давамыда қылынгенлар. И поэтому мархаман шу нарсаларыны рохатланып, фойдаланып, да? Анча коп адамларге айтып койсаңыз, аққа баққа сакрап, харғыл компанияларыда шоғыланып, фойдаланып, бұ битта нарса. Хайот чи? Келаджагыны чи? Ундан көрі бітті ікті арзи деген нәрсесіні танлап, и өзіңіздің харакатыны айнан ұша нәрсаларға бағышлап, бұлады. Фокус, внимание, масалан, агар лупы білсаңыз да, мана яқында я фарзанларымыз көчеге борып, аталап, яна ұша экспериментіні қылдық да, мана құрық барғыны олып, лупысыны олып, құйош нұрларыны, анча қатта құйош бүлсе я, вот такой лупы просто олсаңыз бұмайды, йормайды, да, йонмайды ұшы нәрсесіні. Лекен атайлап, хама ұша құйош нұрларыны бітті жойге ұтыдығонын еғіп тұрып, им ұша, как это, барге направление қылып, да, курсатып, им ана йонды. Смайлигіні чизып, күліп, ұша хамысыны хакикаттан таң олды, йон япты. Качон шынака дәрежегече концентрация, фокусировка бұл япты. Качон сіз іса, қаны бұны компания хакеда гапырай, қаны машу тақды мұтыге юрай, қаны машырды қатнашай дейіп, біріншісіні хама йогда үлгірімайсыз, икіншісіні хайот, машу шунча харакат орасыда, хайотыны ям сізілмайсыз, рохатланмайсыз. Үшіншісіні шынака фокусировка орқали мақсадыңызны чаламала бұп кетеді, чаламала ерішесіз. Ондан көрі бітті концентрированы бизнесіні таңлап, күшінші мана бизнесінің чаламала майлы бажарсаңыз ем, еңгіл рок бұлан тұтып, лекен астойдыл бітті юналышыны таңлашке арзыйды. Ва албатта хайотыдан рохатланышыны ұнытмаслығыны керек. Мана жүді тұғыры дейіп, рахмат ұшы таңылғаныңыз үшін құрсанмын. И мана хакикаттан Хакикаттан тасавур қылыңлар, анча көп адамлары, анча көп бизнесменларыны, машу юкларыны фойдаланады. Вакт келады. Перевал орқали айнан бізі кез кайвайыны юра верады. Айныкса Узбекистанда анча көп бизнесменлар бор. Тем более машу и Буюк и Пак Юлыдан машу қылмокчылар бұны нәрсесіні. Киргизиядан мана, Киргизия, Таджикистан, Узбекистан, Қазақстан, Россия бұла біз анча зор жойда жойлашкамыз. Анча көп берді, торговля өтіп кеті верады. Африкаге өтіп кетеді, Индияге өтіп кетеді, Қытайге өтіп кеті верады. Акционерлар иса рохатланады шу дивидендлардан. Бұндан ташқары, машу сізге бір секунд. Айныкса ким машхур бүлішіні естайды. Машхур бүлідігі онлар бор мүкі? Бұттың дүнио сізіні тан олсуын, тарықта қолып, мана көпчілік одымларға йод горлик көп көйапты. Йод горлик бұл уже өтміш қайот, ескі нәрсаларыны, да? А мана голограмма дегеніні уже яңгі нәрса, мана бор, бор, мархамат. Мана пайту машхур бүлішіні үчін, ең біріншісіні, мана хакикаттан сіз қатта командысыны көріп, анча көп одымлар сізі хакыда айты веріп, аты веріп, лидер, мастер, эксперт, топ эксперт гече құтарып, сахнаге чықып, мана оқшап, мана вебинарларыны өткізіп, анча көп адамларға тақдымот еткізіп беріп, ба өзіңіз махалада, шахрада, машу инсон, скайвейны бошлагенлар, скайвей бошыда тұргенлар, бұй так ұша орасыда, танишлар орасыда бөлесіз, да, машхур? Амо хакикаттан тарих ічіда, бүтін дүниода машхур қолышы үчін, мана мархамат сізге шынака яна имконет беріяптылар, голограмма сыда қылып, өзіңіз севадығоныны, моделіні тан олып, машалан мана машу Влад Швецов ұлыша Германиядан инвесторыны, машу 5000 доллар тіклеген инвесторыны, мана хакикаттан голограмманы қатнашкенларыны көріп, санап чықшыңыз я мүмкін, қанча көп адамлар, қамыды 5000 доллардан тікілегенлар. Албатты ұша йодгорлікке арзыйды, әсләтішке шухратыге арзыйды, да? Мархамат сізген 500 доллар, 500 доллар ойге қылып, ұзыңыз септі олмасаңыз, ойла бері,
Танышларыңыз бар ма екен? Кім сізге шунака имконият пайдаланса, шундай имконияттан пайдаланса болар екен? Анча көп бизнесменлер мана буйук оя белән йөрүптеләр, ләкин ойлай беретті. Анча көп капитал керек екен, анча кредит керек екен, анча иш вакыт асап китәр екен. Мархамат, машу хакыда айтып кыйыңлар, машхур булмокчымысыз, хам савоп иш кылмокчымысыз, хам дүниемизни куткарып, ривожлантырмокчымысыз? Мархамат, скавейге күшүлү. Ойма ой, атаги 500 доллар. Любой бизнесмен үчүн 500 доллар вообще муам оймаз. Майли уй бекасы бөлсе, пенсионер бөлсе, укытывчы врач бөлсе майли. Лекин бизнесменлар орасыда бу 500 доллар вообще гап эмас. Хоттыр жан тикленсе буларкен. Борып, топып, шынака танышлардан булады мыки, йок мыки, мені хайда версачи, бақырсачи, бақыра версу. Зато сіз онге шуим конятыны бердіңгіз, мачбурламадыңгіз, уны орумны да танлов олмадыңгіз, етказы бердіңгіз. Да, масалан, жасур бүліп, шунтур беріп. Олға! И плюс мана бүгін сізге психологик масаласыны ян шунтур бермокчы едім. Өткен сапар үлгурмады. Бүгін иса мана кылмокчы ман. Вакларыңыз бар ма екен? Шошылмай апсыз ма? Айтып кояймы? Масалан, ужуда күлгелиге окшаса ям, лекин хакыкатан бажырышыны арзыйды. Узым ям сынап көрдім. Узыңызны ямашы тавсия кылыпмын ям. Так, да, бар, плюс хорошо, хурсанман. Хоп, демак, бу анча күлгелі бүлса ям, анча ажойып ғалаты көрінса ям, хайрон бүлсаңыз ям, бары бір бұны тан олыдығын услубыны. Агар сіз хар томонлама мукамал шақс бүлмокчы сіз, агар сіз хар томонлама хайотыңызны, хамы хайот соқаларыны мукамал кылмокчы сіз, типпатин гармоник ревишта, экологик ревишта, бір секунду. Лёня, у меня сейчас вебинар идёт. Хоп, ушасаны. Узур. Качан сіз узыңызны хайотыны хар томонлама ривожланмокчы сіз. Качан сіз узыңыз максатларыңызны, ниятларыңызге амалге ашырттырмокчы сіз. Бу услубыны вообще сотта, отдай услубыны, лекин зор ишлайды гонаны джихо, зор ишлайды гонаны. Хакикаттан, нема учун зор ишлайды, чунтур бераман, да? Кандай кылыбы сизге хам скайвей тарафтан, хам хайот, шахсий хайот тарафтан, хам ички тарафтан, кандай тарафтан сизге кандай кылып ярдам берады, ям чунтур бераман. Авалы чаттыге йозинчи, хакикаттан, узыңызны, максатларыңызны, орзуларыны амалге ашырттырмокчымысыз? Нимиятларыны амалге ашырсун хохлайсызмы? Хар томондан мукамал ривожланган шахс бүлүшүн хохлайсызмы? Хайотыны хар томонлама типпатин чироли ривожланышыны хохлайсызмы? Каны плюсларыны көп кой? Албатта, албатта, плюс-плюсларыны, албатта. Хоп, хурсанман. Энди мана немеге хохлайсызмы сурадым? Чүнки хохламасаңыз айтмастым. Нема кереги бар вакыт ажыратыш агар хохламайсыз. Бу биринчисини. Экинчисини. Өткен сапар ям айтканмын сизге, да? Майкл Бенк халигини машхур спикерини, да, Ким Степ ап рассрочкасыны алганлар тикин уныки дарсларыны бар, бир нече миң доллар дарсларыны сизге иса тикинге түшүптү компаниядан согамдан совга, факат степ ап алганларыны учунда шунака минадорчулук сизге бүлдү совгасыны бүлдү рохатлани. Уям айтканлар, нема дир ришмокчу бүлсаңыз, эң биринчисини мотивациядан башланады. Мотивация нема дегенини? Хохыш интылыш. Демак, агар сіз хакикаттан ниятларыңыз амалге ашырышыны хохлайсызмы деп сурадым, хохлаймыз деп айтыңыз. Демак, уже ичиңиздан мана заказ кетти ушу тепеге. Хохлаймы ниятларын амалге ашырышыны. Энди худу неме деген? Сенден харакат, менден баракат. Энди хохлайсыз дедиңиз, жонаттыңыз, ама узыңыздан боолик неме кыласыз? Эң биринчисини хакыкый харакат гап эмас. Мана астойда отломда кечгече шугулунаман, ишламан гап эмас. Тасаввур кылыңдар. Миллионерларны, миллиардерларны улар кул менен шугулдаган инсонлармы? Улар ер чопадаган инсонлармы? Улар немедир кылыдаган, кул менен кылыдаган инсонлармы? Каттык мехнат шугулдаган инсонлармы? Яки акыл менен шугулдаганлар. Туугры хаял фикрлер менен жүрөдөгөнлөр. Канака улар? Кул бұлай ішіліді ғон ма? Кала бұлай ішіліді ғон ма? Миллионерлер, муафақиятын ерішкен одамлар. Олар
Акыл белән кала белән эшләдек аның сонлар. Асоси иш фикердә юракта кет япты. Ниятыңызда кет япты. Интилышта кет япты. Менә халигене лупа белән мисал килтердем ку, оша концентрациясыны күчәйтерүше өчен, да? Менә сезне фикереңез ям, концентрацияңыз ям айнан оша максатка багышланган булыш кирәк. Качан исә адамлар көпчелеккә бу тегешле, 95% ям дисә булады, шунака адамлар йөрәпте. Кала ичида анча уфкырлары, хайоллары, ташвишлары, гамларыны, сықылышларыны бор, юрыптылар. Ойланы, болқыш, бизнес қылыш, кредит олыш, кудаларға совға обиріш, туй қылыш, фарзанларға репетиторларға оп кетіш, анимадыр ұшаяны борыш, убу қылыш, каждар қайтарыш. Анча көп уша уй хайолары білан юрыпты, да? И уша нарсасыны білан, как шовкын кет яқты, вір-вір-вір-вір-вір-вір-вір-вір-вір. Масадан бозорге чүшсаңыз, да? Вір-вір-вір одамлар аққа-баққа юр япты, қылыттылар. Мана пробкада уи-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 уй Тинчлигини топиш осонмики? Йўқ. Айнан уша пиш-пиш деганини одамларни эшитиш осонмики? Йўқ. Шунинг учун машу услубини, машу ҳозир кўрсатадиган расмда услубини сизга ёрдам беради, ҳаммасини рахка-бахка ва тако қиладиганини, как это жамлаб туриш деялдими? Концентрация қилиш, йиғиб туриш, режалаштириш ва сизни осознанность деганини уйғоқлигида ҳолатида тур. Этот тургузыш да уйгоклигини. Көпчүлүк адамдар уйкуга жүрүдүк, уйку ичинде жүрүдүк, анын окшайды. Асылда жүрүптү, гапырыпты, курыпты, лекин как уйкуда. Уларга ассалому алейкум көчөдө десеңиз, ха деп, чүнки өзүнүн хаялда жүрүптү, эч кимди көрмөйдү, иштемейди, факат өзүнүн муамо менен жүрүптү. Муамо хакында, карз хакында ойлой берди адам, наоборот, муамосуна карзыны тортады. Ундан көрі, агар сіз дойымы орзылар хақыда, ниятлар хақыда, масалар хақыда, мукамал ревачланыш хақыда хартамалама кейті бор берсаңыз, сіз айнан ұшанарсысыны тортасыз. Плюс, немаңге айнан күлларыны чіздім, да? Бұл варакта емаз, сіз ұзыңыз шахси күлләрі де езесіз. Чап күлі бор, өзге чап күлі бор, ұн күлі бор. Олар дойму еңіңізді, оны білін саламлашасыз, оны білін күлігісіз, оны білін омин қыласыз, оны білін ұшасыны худодан сұраяпсыз, оны білін номозу қияпсыз. Хар томонлама сіз дойму күлләріңіз күзлар олды да. Блокнот, блокнот, хатто телефон ям кайрдадырды оп койса буларкен, когоз ям кайрдадырды турса буларкен, хайолар ахка бахкам кетса буларкен, куларесе дойму йоныңызда. Агар сіз харакат калып, машу услубыны, машу джихозыны, 21 кун давамында тохтамастан, 20, атыге 21 кун, 21 кун кылсаңыз, йозып, ким немадыр сұраса, бу нема дегеніні, сырлы услубыны хохласаңыз сізді ям үргетаман, хохласаңыз ұшысыны хохламасаңыз сұрамай қол верін деп дейсізлер масалы. Лекен хакикаттан шу қылышыны арзыйды. Имана 21 күн давамында қайратланасыз, хайотыңыз қанда өзгарыш бошланады, қанда ревожланыш бошланады, қанда қылып сізді мақсадыңыз сізі олдыге келеді. Сізді ниятыңыз әртарок амалға ұшырыш бошланады. Нема үчін? Чүнкі сізнің хайолыңыз, фікірләшіңіз, мана концентрация бұлан, фокус бұлан, лупа оқшап, машу юлыны көріп, айнан ұшаге қарап, юрыш бошландылар. Аққа-баққа, өтакой шуовқын, бозор-мозор оқшап, қиынатыдығы нәрсесіні емаз. Қанака ұйқу сізді бұлады яқшы, қотыр жамтын чоқлайсызлар, әрта тұрыш осон бұлады, қайратланасызлар, күндавамында қуват бұлан, тұлдырасыз, еңгіл юрасыз, қызықып юрасыз, интылып юрасыз, масалан, мотивация, уже ішкі мотивация бұлады. Ташки мотивация бе фойда, кімдір десем, ана, еті бор берейлер, талабалар қандай оқиыдылар. Отауналар мәжбұрлайдылар, ташки мотивация. Оқымасаңыз, дворник бұласаң, пүл топмайсаң, қиыланасаң, оқысаңыз, сізге машины берамаң, кірсаңыз, ұбы қыламаң деп. Бұ ташки мотивация. Ташки мотивация нәтижесіні бермайды. Берсая, ууу, чаламалы. Ондан көрі, көріп түрінлер, кемге дәжі отанлар ердан бермесем, ішкі мотивация бұла юрудығын талабалар тезрок күрі япты, тезрок амалға ұшыр япты, и құрсан бұл яптылар. Здоров.
Shuning uchun haqiqatan bu to'g'ri gap. Mana tan olinglar, ichki motivatsiya tashqi motivatsiyadan ko'ra kuchliroq. Ichki motivatsiya bo'lishi uchun eng birinchisi sizda xohish bo'lishi kerak, maqsad bo'lishi kerak, niyatlari bo'lishi kerak. Qani chatida yozinglar, o'zingizda mana hozir xotirjam so'rasam, 5 ta maqsadlarni menga aytasizmi? 5 ta orzularni aytasizmi? Sog'lom bo'lay, baxtli bo'lay, bu maqsadlarni emas. Aniq. Aniq, aniq, aniq. Nima istasangiz, mana shu 5 ta aniq maqsadlarni menga aytaverasizmi? Aytish shart emas, просто ha yo'qmi aytavering. Mana chatida yozing, ha xotirjam aytaman Nadejda. Menda 5 ta aniq orzularimiz bor, maqsadlarim bor. Qani shunaqa deganlari bormi chatida? Ha yozing yoki yo'q yozing, chunki ko'pchilik odamlar bilasizlar-da, men psixologman. Поэтому ko'pchilik aynan qanaqa masalasi bilan kelyaptilar. O'zim bilmayman, nima xohlayman. O'sha o'zim hayotidan charchab, nima qilsa bo'larkin bilmayman, tushkunlikka tushib qoldim. O'zi nima xohlaysa so'rasam, o'zim ham bilmayman, hech narsa xohlamayman deb shunaqa holatda tushyaptilar odamlarda, tuba qildim. Lekin haqiqatdan shunaqa holatga tushmasligi uchun sizning ichingizda orzular, maqsadlar turishi kerak. Qani kim plus plus yozdilar? Kimda bor? Qani? O, xursandman, Nazirada, Izituluda, sevimli shogirdlarim, komanda a'zolarim. Qolganlarda-chi, orzular yo'qmikin? O'zi nima xohlaysiz, bilmaysizlarmikin? Mana shu 5 ta orzularini-da amalga oshirishiga mana shu uslubini ancha katta garantiya beryapti sizga. Haqiqatda erinmasdan, ayanmasdan bajarsangiz buni narsasini-da kamida 21 kun. Zo'r bo'lardi 42 kun. Vapshe idealni ravishda, agar haqiqatdan vapshe dahshat katta orzularingiz bo'lsa, tagda 90 kundan ortiq arziydi buni bajarishini-da. Sekin-sekin mana qaraysizlar natijasini-da birdaniga sezasizlar. Endi yana bitta narsa. Orzulardan tashqari bizda o'zimiz tanamiz bor-da, o'zimiz kayfiyatlarimiz bor, o'zimiz aqlimiz bor-da. Odamlar bilan odamlar orasida yashaymiz, oila a'zolarini, ishchilarini-da, kasbdoshlarini, qarindoshlarini bor va o'zimiz ishlarimiz bor. Agar ko'pchilik odamlar faqat ishga bag'ishlansa, faqat pul-mul haqida o'ylab tursa, o'zini tanasiga e'tibor bermasa, aql rivojlanishini, ma'naviy rivojlanishiga e'tibor bermasa, atrofdagi odamlar bilan munosabatini, muloqotini yaxshi tarafdan to'g'rilamasa, ну что, ish yaxshi zo'r ketsa ham, lekin boshqa tarafini buziladi. Xuddi mana ka gildirakda bitta tishik bo'lsa ham, so mashina yurmaydi, tir-tir-tir bo'ladi, to'xtaveradi. Xuddi shunaqa hayotimiz gildirak o'xshab tekis bo'lishi kerak. Hech qayerda iloji boricha tishik bo'lib ketmasligi kerak. Va tepa-teng barabar rivojlanishini kerak. Shuning uchun mana mashu 5 ta barmoqlarimiz o'ng qo'lida, 5 ta barmoqlarimiz chap qo'lida bizga kak yakir, langar bo'ladi. Psixologiyada bu trigger deyiladi. Eslatma. Bizga doimo o'zimiz haqida e'tiborimiz, maqsadlarimizga haqida e'tiborimiz, har tomonlama hayotini tepa-teng tekis e'tiborini berishini eslatma bo'ladi. Endi mana atalib sizga mana shu screenshot ham qilsangiz bo'ladi. Mana shu sizga taqdimotida yozib qo'ydim-da, nima deganini bu harflar. T tana, K kayfiyat, A aql, M munosabat. I ish ijodiyot. E'tibor bersangiz, bu yerda pul degan narsa bormikin? Qani P harfini topingchi? Pul bu ko'rsatkich. Pul bu natija. Pul bu jihoz xolos. U o'sha hayotidagi ham, maqsadlariga ham asosiy rol o'ynamaydi. Qachon sizda mana shu 5 ta tarafdan mukammal tarafdan rivojlanish bo'lyapti, qachon siz 5 ta maqsadlarga qarab o'zingizdan bog'liq ishlarni qilasiz, avtomatik ravishda sizga kerakli vositalar keladi. Masalan, sizga ish uchun joy kerak edi, deylik, arendaga pul yo'q deb o'yladingiz, qurilish uchun imkon yo'q degansiz. Ma balki sizni uzoq tanishingiz, aminda baribir bekorda o'sha joyini turibdi. O'sha yerda qilsa bo'larkin, xotirjam sizga 1 yil foydalanavering tekin.
Шундай ян кылса болады. Сиз исе факат пул бизнес башламам үчүн ки пул жок, айынан пул топшу үчүн бизнес башланышым керек, а инде пул жок деген үчүн бизнес башланмайм и вот так кетипти. Мархамат, мана ар томондома өзүгө этибор берсеңиз, кайратланасыз натыйжасыга. Инде хакыйкаттан ручкасыны алып, мана ким хозир мен менен буну кылады? Вот типада фаришталар курыяптылар. Улар сизге хакыкаттан анча жардам уже хозир дакыкадан башлап, жардам беришини башлайдылар. Каны биргеликте машу катта бармокта Т харфыны жазим, Т дегенини тана. Каны курыняптымы? Ана курыняптымы? Вот так Т, ана. Вот сизге. Каны биргеликте ручкасын алып, алыңдар. Т тана. К кайфият, а, акыл, м, мунасабат, и, иш, ижидиот. Мана, көрүпсүңүзбү? Мына сизге көрсөтүпмүн. Бештасыны, бармактарын жазылгандар. Ункулида жазыпсыз да? Буну мана поэтому ункул жаздым сизге. Энди ар эрталап турганыңызда уже өзіңізге айтыя беріпсіз. Так, танага, масалан, тана касал болса, ешқандай іш бажармайсыздар, ешқандай мақсат ерішмейсіздар. Тана чарчаса, еш жерге бара алмайсыз, еш нәрсе қыла алмайсыз, чарчап үйде қаласыз, яки зерігіп қалып, хаятыдан жүре бересіз, рухатланмастан. Шуның үшін танага қатты етібір беріші керек. Тана неме нәрселерге мұқтаж? Суға, обхавага, куёшларга, бадан тарбияга, кимирлашига, харакатига, да, ва этибурига, михрибон этибурига, кимдирники тана массаж яш курады, кимдирники тана силаш яш курады, кимдирники тана немадыр дейса болады, она шерсть борку, юмшок нарсасаны, халегіні, мушукны вот такой қылышыны, узынгызны ма такой шубысыны нарсасаны қылышыны, кімдірнеки тана крем яш көрады, кімдірнеки тана хамум яш көрады, холас танага, кімдірнеки тана дам алыш йоқады, масалан, просто йота веріш, да? Кімдірнеки тана сакраш йоқады, холас танасыға етарлы хамкүрлі көрсәтіш керек. 2 минутли, находки 2 минут танаңыз үчін вақт ажыратмайсыз. 2 минут қойышта тұрып, 2 минут сайыр қылып, 2 минут аджимания қылып, яки 2 минут массаж. Өзіңіз фарзаныңыз мы, тұрмыш ұртоғыңыз мы сұрасаңыз, өзіңіздің ям керек бірса, сілап тұрсаңыз ям, 2 минут ям хамамда чумыл тұрыш дейліп. Неме бүгін танасыға вада беріпсіз, 2 минут оңге қанака етібор ғамқұрлік көрсатасыз. Атыге 2 минутлі нәрсесіні. Битта вазифа, өзіңізге берісіз, ва вада беріпсіз, неме қыласыз. Екіншісіні кэ, кайфият. Агар сіз факат сықылып жүрсеңіз, жаврап жүрсеңіз, хаватырланып, сықылып, жавлып шығып, нафратланып жүрсеңіз, пас вибрацияда жүресіз. Пас вибрацияда пул, бойлик, саламатлик, тинчлик, севги, михр мухабат юрмайды. Факат ямончилик юрупты, и уша учу, онанам хайот кыйым буп кетса, кин яна уша сіз, онанам купрок кайфиятыңыз бузылады. Ондан кура, как лифтке кырып, да, кайфиятыңызны кутарышыге харакат кылып, нема кылсам боларкен, бүгін кайфиятымны кутарышым учун. Бу алоқыда өзіңізді рухат тузышыңыз керек. Кайфият көтірдігін іш харакатлар, нарсалар. Масала немадыр тауымыны яш көрасыз, қанака музыканы тыңлаш яш көрасыз, қанака қайырге, жойларге борганыны рухатланасыз, кім білан гаплашкен рухатланасыз, өзіңіз нема қылганыдан рухатланасыз, кімдір ракстан рухатланады, кімдір ашыла тыңлашта рухатланады, кімдір фитнес білан шұғылынганыны рухатланады, кімдір ісі овқат пішірішна рухатланады, кімдір овқат ешта рухатланады, масаланда. Поэтому айна өзіңізді шынака рухатыны бөліше керек. Кайфият көтірдігін рухат. Рухатларым рухаты дейлік, да? И ұшасы да, мана кайфият көтірдігінің үчін 2 минутлі, хеджумасам, 2 дақықалі. Бүгін нема қылсам бөләркен кайфиятым, чыролі, құрсан бөліше үчін, деп.
Я балки кито букшины, мотивационные видео курушины, мана вебинарам с дакат нашина, ким дрыге балки буна кайфетку то рады, да, дейлюк? Очит манзара да юрушина, фарзанлар бунан а кучук лашины, йоки брыге ойнашларыны, да, масла, йоки комедия курушины. Хамалар да шуру рухатаны хархыл, поэтому мархамат узынгызге уша йозып коясызлар и ушадан танлап, биттасыны танлайсыз. Узынгызге бугун шуну каламан деп вада бирасыз. Учинчисын, а акыл. Акыл ривожланыш. Агар сіз бүгіндан бошлап, акылны ривожланмасаңыз, қарылик пайта джиннеге бұп кетшіні хафыны бор. Тоба қылдым, худо сақлансу, лекен хакикаттан дойму акылыңызге яметті бор берішіңіз керек, акылыңыз устуда ішлашыңыз керек. Шуны учун китоп укшыңыз арзыйды, фойдали укшта катнашыңыз арзыйды, да? Поэтому мархамат бүгін 2 минутлик канака китобыны укыйсыз, йоке мысалы, сіз яңгі тіл орган япсыз, да? Йоке сіз пианино чалышын орган япсыз. Буям ақылге ям тасыр қыл яптылар, да? Балки расымны чиз япсыз, и ушасыны яңгі услубыны топтыңыз, да? Мысалы, йоке бұрфта каш қылысыз, йоке бұрфта ғоя бор, балки бұрфта презентация қылмып чесіз. Буям ақыл ишыны кет япты. Дима, қанака иш, кеджумасан кито бурса, ик дакика давамыда қанака кито бүгін уқиман, да, өзіңізге вада бересіз. Кейінгісіні, мы, мунасабат, атрофымыздегі одамлары бор. Атрофдегі одамларымыз, агар улар бұна мунасабат, мулақот қиым бұлса, чиролі бумаса, да, чиролі муамала бумаса, бары бір хама хайолар ұшарге торта верады. Эрталап сізге турмуш ұртуғыңыз аса бұзылса, йоки не то караса, йоки етерлі михыр обермаса, йоки фарзанларыңыз қылса, йоки узыңызны отауныларыңыз сізге бақырса, дейлік, да? Йоки күчедегі күшнісіні сізге немадыр жавра бақырса, йоки күчедегі шофер немадыр сізге қопол гапырса, бары бір бұ одамларге уже тасыр қылады, олар сықылып жүйір яплар. Айныксы, яқын қариндошылар бұлса, мұл оқытыны бұзылы бұлса, халегіні күдаларыны, яна шынака гап кетті, халегіні қайсингілім, яна шынака айтып қойды, яна шындай қылды деп, халегіні инсофыны берсін деп, дейш бе фойда, жавраш бе фойда. Ондан көра, олар бұлан мұнасабатыны туғырылышыда, ұзыңыздан болық, нема қылса боларкен, ойлап тұрсаңыз, чейін қалбының бұны қоқласаңыз, кеж ұмаса, оды инарса, оны кечірішіге, түшінішіге, тан олышыге, минандорчілік білдірішіге, харакат қылсаңыз, екі психолог олдыге борып, қалегенің сон бұлан, хеч мұнасабат туғырыл олмаймын, нема қылсан боларкен деп, дейсаңыз, да, анча көп одамлар, фарзанлар, отаналар бұлан хафа, қанча көп келенлар, қайнана бұлан хафа, да, масалан, ашыны хафалик, яна есатып туярай, хафалик рискларге, яқшылыкке ішкілеріні бекітеді. Бойлике ишкіні бекетеді. Уша үчін, агар сіз кімдір бұлан хафа бөліп, юрыпсіз, майда хафа мы, чүкір хафа мы, а кичірдім деп, ичіңізді тұрыпты, узыңызны алдаш мүмкін, лекен фарышталарын алдамайсыз, ушасының хамысыны білін япты, уша хафалик ишкілеріні яқшылікке ишкілеріні бекетеді. Сіз еса, агар бой бөліш хохласаңыз, бақтлі бөліш хохласаңыз, фаравон хайотыны істасаңыз, хафаликтан күтіліш керек, туғырылаш керек, мұнасабатыны чиролі муамаласыға харакат қылышы керек. Не көп бұлан емес, халегені пақтакор бұлан, ой, күда дион, ой, қанана дион, ой, опа дион, мас. Ичингіздан бұны нәрсесіні туғырылаш керек, да? Поэтому айнан бүгін мұнасабатыңыз кім бұлан туғырыламокшысыз? Айнан кім бұлан? Балки кемдірден хафасыз, лекен у балки халян білмайды нема үчін хафар. Хеч омаса оны бұлан очы гапыр айлу. Йоке онге просто смс ұзын кечірішім сұрайман деп масалан, да? Балки ұзым я мұны туғырым немадыр айтып көйдім, білмастан, сезмастан, шумастан, ойса мана хафа болды, мана шынака копол гапырды масала. Балки түшініп, шу одом, шу нарса хақыда менге шу нарса орқали, шу жанжал орқали, йоке шу копол нарсаларыны орқали, менге қанакай брату бері япты. Мен бұны орқали нема түшінішім керек. У худо күліда сабапчы, бұны түшініп олейлар. Атрофдагі инсонларымыз худо күліда сабапчылар. Бізге бұрты брат оп келтірішіні, йоке құрсанчылік оп келтірішіні, йоке екіласыны хам.
Масла отанларымыз, хам хурсанчылык көп келтир япты, хам анчай братларыны бізге бер япты хайотыдан. Худдашнака фарзанларымыз, худдашнака турмуш уртогларымыз. Поэтому шу тарафтан уларга миннадорчылык билдирсаңыз, шу тарафтан уларга курсатсаңыз, ушасыны, шукурчик там провер, Леонид, вот здесь. Ушасыны, включи, сделай. Ушасыны курсатсаңыз, ушасыны хайратланасыз узгарышыны, поэтому хафаликны туғрылашыңыз керек, да? Хоп, шуни учун, мана ким билан бугун кандай кылып муносабатыны яхшыланмокчысыз, туғрыламокчысыз? Хоп, шуни учун, мана буны ям ойлай бересіз, узыңызге хеджимасам, ек дакыкада брод эсэмэс юзасыз мекен, да? Халайсыз, тудумысыз, нема гаплар, агар копол гапырдым узур, кичерене, аслада нема хохладыңгыз, шуны оркалей нема демокчидыңгыз, масалан, да? Сал яхшырок мунасабаты была. Йоки балки турмуш уртогынгызге, йоки фарзаныңгызге, анчадан бары совға бирмадыңгыз, анчадан бары кучокламадыңгыз, о дилигіні, иш билан банд бөліп, качон охырги сапар узыңгыз турмуш уртогыңгызны, рафикаңгызны кучокладыңгыз, севаман деп, кадырдон, сіз инсон, сіз мені хайотымда. Ота-оналарыңгызны нон-пон оп келтірішден ташкары, она джон сізны севаман, дада джон сізны севаман, яшын борсыз. Узур мені мадыр кополга пірсам, йоки кадырламасам брорна сысыны, узур мені кечерин. Сізны ям кечерсам, сурасам, масалан, сіз чунвалинлар, мен сіз бұла хафа бумаяпмы, сізны факат севаман, мені дворма, сіз меніңге яшылыгіні тілегеніңізні, еплаулыш гүнчек кылгеніңізні, рухатлан япмы, кадырлан япмы. Оды шу икдак кали гап, анча одомге кафиат кутаралады. Айныкса отауналарыңызге, айныкса фарзанларыңызге, айныкса турмуш ортоғларыңызге. Шуни учун ойла беріп, кем білан бүгін мұны сабат тоғырылайын, масалан, 21 күн дауымыда бұны қылсаңыз, демек, 21 тайын сон білан, уже мұны сабат тоғырылынса бұларкен, агар хар күні, яңги-яңги инсон білан шыны қылсаңыз. Атрофдегі дүнио бұшкача бөледі. Көпчілік адамлар кемдіріні өзгартырмокче. Ерін бұшкача бөлса, қайнанамге инсон құдо берса, янанимадыр бөлса, дада жоным шынака бөлмаса, дейлі. Сіз авалы ұзыңыз қақыда өліп тұрын. Сіз нема қылсаңыз оларға, авалы ұзыңыз құйош бұп кетін. Кей атрофдегі одамларға ем ісік бұп кетсе, ерок бұп кетсе, оларына ем кафиятыны күтара береді. И мана и дегеніні, и дегеніні, иш ижі дүйод дегеніні, да, ұшанырсасыны. Инде мана вақтларыны келді. Қачын сіз танаға етіп ор бердіңіз, кафиат күтардыңыз, ақылны, равшанлығыны күчәйтірдіңіз, мұны сабатыны тұғырыладыңыз. Инде сізіні бір қанча нәрсаларыны безода қылмай апты, қоттыр жам, ұзыңызге ішіге, бағышланышыге, 2 минут ям, 2 сауат ям бажарса, бөләді, арзыйды. Епла оласыз, яңгі фікірлар ям келедділар, яңгі мүмкінетлер ям келедділар. И айнан машу, қаны машу ішім бүгін, онданам яқшырок қылсамчы, онданам яқшырок риважланышым үчін нема қылсамчы, қаны қанака бүгін фікірім күшілсамчы, қаны немадыр сенап күрсамчы деп, яна их дақиқалі іш үчін, яңгі күшілішіні, яңгі фікіріні, яңгі ғоясыны, ұслубіні нема сенап күрсамчы бұларкен деп, мана их дақиқашу. Демак, тана, кайфият, ақыл, мұнасабат, иш ижі дүйо дегенаны. Ким машусыны хозыр ішітмегенлер, записта көрішіні арзыйды, ілтымос таклиф қыл япман, чонки мухым гаплардан көпчілік одамлар норозылық бұлса, сықылса, шупқаланса, интернет бұзылыш бұл япты, чіп кет япты, яна қайт япты, чіп кет япты, яна қайт япты. Бұ нема үчін ічке қаршылік. Чонки бұны ұзгарса, хайотыңыз ұзгарады, қандай бұл аркен, яқшы бұлады, иш оны верейінлер, шон арсасыны қылсаңыз. Поэтому кем нема көп кетті, ілтімо записта, яна қайта-қайта бұны көрейінлер. Яна, демак, 5 тамашерді ездіңіз, берді ісәчі чап күліда. Чап күлі юрагымызге яқын, худога ям яқын рог деп, алоқасыны яқшы рог деп дейілады, асылда екта күліңізден худо ғеші көрмасалан, алоқасыны яқшы, юрагыны дойымы, ұшы фаришталарымыз худойымыз тіңілайды, просто шынака дейілады, да, поэтому чап күліда біз орзулар йозамыз, мана сіз айтып қойдыңыз күмана 5 зор тағдымын бұл епті,
Хурсанман, хакикатан, уже бу айнан шу нарсасыны яна ишитсаңыз, бу психологический нарсасыны бір дәнеге кемдерді шынылма япты, қиын бұл япты, мұрака бұл япты, халегені ступка бұл япты, тықлып қолыш бұл япты, нема бұл япты, еке қайды дырды ұчып кетті, шкет япты, кейін қайтып нема деді, деп естан чықырытты, поэтому бұ нарсасыны қайта-қайта тенгілішіні арзайды, шынышыны, англатишіні арзайды, и албатта малге ашырышыны арзайды, да? Чөнки фойдаланмаген білімден фойдасы нема. Билимдан файдаланыш керек, тогда файдасыны көресізлер. Шуни үчін мана демек чап күліда орзулар йозасызлар. Мана масалан дейлік мисол келтір япмын, да? Мана дейлік, ну дейлік Skyway-да эксперт бүлмокчысыз, да? Машу йылда эксперт бағанасыға көтірішіні хоқлайсыз, да? Экспертлер білесізлер, ойлік 500 доллардан кетші олышы мүмкін. Бонуслардан ташқары, ұндан ташқары анча маблағларыны, конятларыны, юларыны ямоч олыты. Машхурлік кеям яқынлаш ямсызлар, да? Оша, олас дейлік эксперт берді йозасыз, агар эксперт бүлмокчысыз. Топ эксперт бүлсе, топ эксперт. Мастер бүлсе, мэ, дейлік. Агар бағанасыға көтірі мақсадыңыз болса. Дейлік саяхат хоқлайсызлар, саяхат йозасыз, балки анық бітті жойге бормокчысыз бұ йылда, да, келеткен вақтларыны ұшы йозышы керек, да, машу йыл давамыдаги, машу ойлар давамыдаги, дейлік Ташкенге бормокчысыз, йоки хаджге бормокчысыз, мана Дубайге экспо 2021 йылда біргелікта боралик дейп, демек де Дубай йозасыз, йоки одисы саяхат, да, холас бұ сізге ислатма болады, саяхат хақыда, эксперт хақыда, Skyway-ники, да, дейлю, масалан, да, балки Марина Горка экофестивальге 2021 йылда бірге боралик, да, мана Марина Горка дейп, бей Беларуси йосайын болады, да, холас қайырге бормокчысыз бұ йылда, машусыны саяхат йозылса бұларкен. Балки машина хоқлайсыз, қанака машина, Кобальт, Спарк мы, Мерседес мы, Каптива, да, бұй елдеги ойлавиры, да, мана айнан не просто хозыр қанака замонге яраша дегон, инг современный модель, балки сізге бұй елхмайды, нема кереге бұр, ошкаларге карап, модыге карап кулыш. Юрагангыздан сорай, балки спарк, отдай спарк сізні Мерседестан көрі бақтлер оқылады. Сіз ічіңізді бұны вапше бошкетші қыз қыласызлар. Кулай ролі үйіні бұлады сізге. Джип қоқласаңыз, Прада, Тойота қора рангіні, J120 маркасыны мысалан, да? Екі өделігіні, кежі масан спарк, қызыл спарк ма, оқ спарк ма, қора спарк ма, яшыл спарк ма, қолас ұшы сіз спарк, да, не просто мэй машина, а қанака машина хоқлайсыз, ұшы сыны масалан йозасыз, да, бұл сізге мисолыны келтір япмын, да, орзуларым масалан, мас ұшы сізіке орзулар қайсы бірі бүліші мүмкін мисол келтір япмын, да, кейінгі сыны масалан, яна нема дыр масала, уй хоқлайсыз, балки квартиры хоқлайсыз, узыңыз үчін мү, фарзаныңыз үчін мү, демак у уй йозасыз, иконали квартиры мү, 5 каватли, 5-ші каваты дамы, 3-ші каваты дамы, балки 5 конали уй хоқлайсыз, холас уй йозасыз, да, масала, балки уй хоқласаңыз, и масалан, канакасыз, дейлік еркен, как это, Моляви иркинлик дейлік, да, финансовая независимость. Мана пуль, канака пуль қоқлайсыз иліге. Лекен пульге ұша ярашар нема қылмокчысыз. Балки киім олмокчысыз, балки телефон олмокчыз, айфон. Сал майдарок ям ұша саны йозышыңыз мүмкін, да, масалан. И ұша саны йозып көйіш, да, и ұша саны баджарыш, йозып көйіш, ұйлавирыш, да. Демак, машу чап күлда орзулар, ұнг күлда ұзыңыз хайот қамыды 5-ті соқаларыны, ұзыңыз шақсыны 5-ті соқаларыны. Ерталап, машу вазифалар бұ тарафке берісіз, ұзыңызге иқтақы қалі. Ба машуге, бұ орзуны ерішім үчін, нема қылсам бөлерке, масылан білесізлер, эксперт ерішішіңіз үчін, сізді қамыда 3-ті мастер бөліше керек. Демак, қозыр 2-ті мастер бөлса, біттасыны яқынлаш япты. Демак, ұша мастер бұлан, иқтақы қасыны хеджімесен бүгін ғаплашаман. Йоки ішрежесіні бүгін йозаман. Йоки бүгін танишларымге яна ислатма немадыр йозып қойаман. Faces of the future, очылгеніні, яна имкон берілгеніні дейлік. Холас, ұша іш бойынша, карьера поғанысыны бойынша, шу мақсатке сары, нема қадам қыласыз бүгін, иқда қали қадам. Худдашнака саяхат үчін, кеджумасам, бүгін танлайман, Ташкенге бормокчы бұрсам, қанака жойге ям борсам арзайды, да, масалан,
Например, музей восковых фигур, Ай-Сити в Ташкенте открылся, классные вот эти места, да, другие классные места. Масалан, хачге борсам, пулины хижумасам, алоухада копилка, аджатып кояман, и уша айнан бугун дейлюк, элек мису ушарге куп кояман, хижумасам, беш мису куп кояман, мана бірінші қадам қылды ниятымге, дейлюк, да, икда кықали. Мана худда шынака, нема, масалан, машина олмок чумысыз, хали права йок. Демак, бугун, шахрымызда, узым ишим йонымда, Йоки узым уйым йонымда, қайырды ұшы, а, как это, важденеге, қайдаш мактабларны йоныда бор екен, яшы мекі, йоқ мекі, кежу масам, рухатыны йозайчи, йозайчи, нарге күніні қаны борайчи, нарге күніні қаны наргесіні сенап күрайчи, нарге күніні қаны пулына жатып күйайчи, холлас, қар күні ұша мақсат кәсары, иқтак қали, қадамдар. Это нема дейлады машу, икдак қали. Майда чуйда, биттадан қадамдар. Бу японча дегенаны сус кай дзен дегенаны. Искусство маленьких шагов. Қадам ба қадам, кичкина қадамдар былан, катта мақсадыге узок юлы бульсаям иришиш. Сіз бошлана верин юрышыны. Қойынот сізге тарафиге кете верады, сізге имкониятлар очылады, ишиклар очылады, сіз узыңыздан боғлик иш қыласыз, сізге узыдан боғлик нәрсесіні сізге оберады, таминланады, да? Неменге майда чуйда? Ақыл қаршы көрсатмаслығыңыз үчін, танасыны қаршылық көрсатмаслығыңыз үчін, атравдегі инсонлар сізге бұзылмаслығы үчін, йомон тарафтан тасыр қылмаслығы үчін. Атыгі иқтақы қаку? Қаны қылсын бұлады күді. Бұны қоқласаңыз оғзакемас, йоз маңқылышыңыз мүмкін, аңгар қотырыңыз яшы емас. Қоқласаңыз оғзакеям, лекен иқдақы қали вазифа қадамларыны бұ тарафке, иқдақы қали бұ тарафке. Масла, ой олмокчы бұрсаңыз, қанака ой, хижумасан визуализация үчін чиролі расамыны интернетті күдіріш, масала. Йоки, халегені, ижара, ишпиш соталадыгон, как нема дейлады, дилер, брокер ким дейлады, ушасаны борып, гаплашып, ушасаны, мана ой олмокчыман, қанака тәкліфлары бор, нема, неч пуль, хеджумасам, бұны икда кықыге вақты нәжіратай бүгін, соліштырай, хеджумасам, учрашуыны білгілай дейіп. И мана узыңызны майда чүкір, маслан, телефон олмокчымысыз, балки янги гилям олмокчысыз, балки узыңызге куйлак олмокчысыз, да, балки бұрыр нысайын анимадыр, уқышке қатнашмокчысыз, ушасыны инги яқын пайтларда, амалге ашырыдығын орзусыны, оны үчін хеджумасам, қаны бүгін пуль ажыратып қояй, қаны машуынге тегешілі инсонаны бұлан гаплашып тұрай, да, дейлу. Хоч, хеч бумасам, немандыр иқтақы қали қадам қылса бұларкен. Эрталап, вазифа бирусыз, авалос сал көпрок бат кетаркен сізге. Кейін уже ургенасыз тезепла оласыз бұны нырсысыны, да? Холас, и эрталап туры, уша машиырды мана орзуларны ям йоза верадыгу, сіз бұны хақыда, атала берді йозмадым, чүнкі узым орзуларым бош кеча, сізге просто машуми сол келтірдім. Лекен хакикаттан бүкіліді ям йозышыңыз, и эрталап турып, мана уже чумылдыңыз, бордыңыз, кімдірінің салалаштыңыз, кімдір әті нема йозып көйдіңіз берді, яна айслатып көйді, и сіз ұшасын, и бүгін машуге қылмок чедім көп, и машу бүгін игді қықалі китопы қылмок чедім көп, и бүгін айнан шуын сон болан гаплашмок чедім көп, и бүгін как раз ұша хайдаш мактабыны кідірмок чедім көп. Холас бұны сізге как эйслатма, ләңгар бөледі, жамлаш бөледі, да, бұтын мана күйош нұрларыны біттан нүктеге йондырышы үчін мана топланады. Ва сізні хайолар, ватакы-ватакы бөлгеніні, бұсал ұшы сізні тіншлашады. Халегені шуфқынды, ұшы тіншлік оролыны бөледі, и сіз ұзыңызге иқтақ қали вақтыны 24 суат давамыда, Икдак қали, қанча берді? 10 минут берді. Нақотки 24 суат давамыда узыңыз үчін, мақсадларыңыз үчін, хайот хар томонлама мукамал бүліші үчін, сіз узыңыз мукамал шақс бүлішіңіз үчін, нақотки 10 дакқа, 20 дакқа узыңызге ажырат олмайсызлар. Кімдірге 200, 300 ғибат, мейбат ұтырыш, шықайатыны тіңгілаш, немадыр күчеда күтіп тұрыш, автобусыны күтіп тұрыш, вақтыны ажырат япсыз мұ? Телевизор күріш, аянгілікларыны іштіш, бір қылы яна такрарлап қылыш. Бозорда айлана веріп, мингсунда орзайды гонарсысыны, аққа-баққа 200 ажырат япсыз, ұшарда бодрин бір мингсунда орзан рок машудан көра дейіп. Бұнге вақт ажырат япсыз. Нақотки 10 минут, 20 минут ұзыңыз үчін, хайотыңыз үчін, орзуларыңыз үчін ажырат олмайсыз мұ? Мана бұ дегеніні сенден харакат,
Худодан барака. Ниятыңгыз бормы? Менә Олга, менә һәммәсенең кадамлар белән амалга ашырып 21 көн дәвамында. Кичке пайта ятышта алдын, һәр кич күрүн үзеңгезгә үзеңгез хисабот бирәсез. Бу яны нимә өчен файдалы? Сез үзеңгез алдыда мәсүлиятле буласыз. Мәсүлиятыңгыз үзеңгезгә кайтасыз. Qurbonda hech qachon mas'uliyat bo'lmaydi. O'sha uchun qurbon holatida yuribdi. O'sha uchun hayot qiyinlatyapti uni, u ham hayotini qiyinlatyapti. O'sha uchun domi shikoyat qilyapti, boshqalarni ayblanyapti. Domi bahona qidiribdi. Chunki qurbon nima degan mas'uliyat bilmaydi. Tushunmaydi. Mas'uliyatli etla olmaydi bo'lishini. Siz esa qachon shu uslubini qilasiz? Ertalab o'zingizga va'da berdingizmi? Kichki paytda qanday amalga oshirdingiz, hisobot o'zingiz oldida o'zingiz o'zingizga boshliq va xizmatkor sifatidan gaplashasiz. Ha, bugun tanaga va'da berdim, ochiq havoda hech bo'lmasa 2 daqiqa yurayim deb. Ey, ertalabdan kechgacha bugun uyda o'tirdim. Turib, kutini kutarib, 2 daqiqa hovlida aylanib qaytasiz. Zato bajardingiz. Ey, bugun kitob o'qiyman, 2 daqiqa va'da berdim deb, qani o'shasini telefonini yoqib, nima edi? Telefonini o'chirib, lampochkasini yoqib, kitobini olib, 2 daqiqa o'qiysiz. Qiziqsangiz, yana ko'proq o'qiverasiz, masalan, 2 daqiqa yetmasa. Lekin minimal narsasini kaizen, qadam ba qadam bajaradigan, maqsadiga erishadigan, o'sha sizni mukammal har tomonlama shaxsiy rivojlantiradigan, o'sha uslubini bajarasiz, qadam ba qadam. Xolos, nimani bajardingiz? Oy, haqiqatda mana shu bugun qildim, xursandman, maladet deb o'zingizni rag'batlantirishini, maqtanishini ham unutmang. Odamlar doimo o'zini ham sukyapti, boshqalarni ham sukyapti. O'zingizni tanqid qilibdi, boshqalarni ham tanqid qilibdi. Maqtanish vabshe boshqalarni zo'rg'a maqtanadi, birorta kompliment beradilar deb, o'zini vabshe maqtanish hayajonini qo'qqanda maqtanama, nima uchun baribir shu deb. Yana bilib olinglar, hech qachon o'zingizni ayblanmang. Aybdor hissi, ayblanish eng past kayfiyat darajasini turibdi. O'sha paytda ayblanish payt siqilishga yaqinroq. Ayblanishdan siqilishga, uyatiga, siqilishiga mana bir qadam qolyapti. O'sha yerda esa vabshe qiyinchilikka uchrashasiz keyin. Xudo saqlansin, toba qildim, lekin haqiqatan o'zingizni ayblanishni to'xtating. Hech qachon o'zingizni ayblanmang. Bo'ldi, to'xtatinglar. Nargis apar qachon o'zingizni ayblanish boshlansangiz, yo'q, men maladetsman. O'zim eplavlishimguncha qilyapman. O'zimni chuqur darajadaman, hurmat qilyapman, yaxshi ko'raman. Butunlay shunday borligini tan olyapman. Kimga yoqmaydi, pusqa qaramaydi-da, deyiladi. Shuning uchun asosiy narsa siz o'zingizni eng birinchisini hurmat qilish boshlansangiz, keyin atrofdagi odamlar sizni hurmat qilish boshlanadi. Shuning uchun mana ertalab vazifa berasiz, kechki paytda o'zingizga hisobot berasiz. Kun davomida eslab bajaryapsiz. Kechgacha bajarolmasangiz, marhamat, kechqurun bajarasizlar. Ammo haqiqatan kun davomida buni haqida o'ylayverib, konsentratsiya qilib va rohatlanib bajarsangiz, atigi 2 daqiqa, 2 daqiqa bilan hayratlanasiz, hayotingiz qanaqa boshqacha bo'ladi. Poytomu marhamat, kimga shu uslublarini yoqtim? Kim bugundan boshlab bajaradi? Kim hozir aytganimni qilib kulda yozdi? Erinmasdan, ayanmasdan, hayajonlanmasdan qani? Chatida plus yozinglar. Ko'raychi. Xo'p, qani? Rahmat, xursandman. Demak, o'sha bekorda gapirmadim. Demak, hech bo'lmasam bitta kishimi, ikkita kishimi bugun mana shu uslubidan foydalanish boshlansa, уже uni hayotini o'zgarish boshlanadi, niyatlaringiz amalga oshiradi. И демак, ушасыны хайотыны узгарып, менге ям ушаса бу пишка плюс китарыңе. Худеге шукур да, хурсанма. Йо, хакиката, качон кимдир да хайот узгарыты, и сіз ушанар саларге хичумасан, кичкина сабапчи ям буп кет япсіз, сізлардан ям минадорман, сізлар ям барикалар, чонки узынгызге мана бір ярым саат вақтыны аянмастан, қызғанмастан, мана уша қатнаштыңгіз вебинарда. Ишонаман афсусланмадыңгіз, ишонаман қадырладыңгіз.
Поэтому мархамат, машу уша унытмаслыгыңыз үчүн скриншотуну кылыңыз, жок дафтарга көчүрүп туруңуз. И хакыйкаттан агар ортосунда бир нерсе көп кетти, чүнки сиз интернеттен чыгып кеткенсиз, илтимос записта көрүп туруңуз. Ва зор буларды бир нече марта тыңласаңыздар, бүгүн сизге бир нече yıllar davomida o'rgangan narsalarimni, hayotimga amalga oshirdi bu narsalarini, ancha qiyinchilik orqali o'tdi bu narsalarini sizga mana shu hozir 5 daqiqa, 10 daqiqa ichida yetkazib berishga harakat qildim. Поэтому o'sha narsasini qadrlang, foydalaning, amalga oshiring. Sizga chin qalbidan baxt tilayman, omad tilayman, salomatlik tilayman. Siz yozilgan orzularingizni amalga oshirishini eng zo'r tarafdan amalga oshirishini sizga tilayman. И уша албатта мукамал инсон бўлишингизни сизга тилайман. Энди мукамал бўлмасамиз ҳам, зато ҳар томонлама ўзингизга эътибор бериш бошлансангиз, ўзингиз билан хурсан, миннатдор, тан оладиган бўлиб кетасиз, бахтли бўлиб кетасиз. Бахт ичидан чиқяпти. Кайфият ичидан чиқяпти. Қуёшингиз ичингиздан кетияпти. Агар ичингизда қуёш бўлса, ташқарида об-ҳаво булутли бўлса ҳам, сиз ичингизда йорух юраверасиз. Tushunyapsizmi? Поэтому sizga haqiqatan chin qalbimdan baxt tilayman, omad tilayman. Sog' bo'linglar, savollar bo'lsa, marhamat, yozinglar.